Беларусьте президенттікке үміткер ұсынбақ болған 8 ынталы топтың 3-уі қолдаушыларының қолын жинап әлі тапсырмаған. Ол туралы елдің орталық сайлау комиссиясының басшысы хабарлады. Лидия Ермошина ақырында қанша кандидат болатыны дөп басып айтуы мүмкін емес деп отыр. Өйткені бүгінде тек бір ғана ынталы топ заңмен орнатылған межеден асып, миллионнан астам адамның қолын жинаған екен. Ол мемлекеттің қазіргі президенті Александр Лукашенконың тобы. Жалпы президенттік сайлауға ресми түрде үміткер атану үшін ынталы топ кем дегенде 100 000 кісінің қолын жинауы тиіс. Осылай дегені Ермошина ТМД-нің атқарушы хатшысы Сергей Лебедевке халықаралық бақылаушы куәлігін тапсырды. Бұл Беларусьтегі президенттік сайлаудағы халықаралық бақылаушылар жұмысының ресми түрде басталғанын білдіріп отыр. Я хочу сказать, что сайлау алды жұмыстар барлық талаптарға сай жүргізіліп жатыр. Бәрі Беларусь Республикасының заңнамасына сәйкес. Бүгінде ешқандай қиындықтар байқалмайды және алдағы уақытта да ешқандай мәселе болмайды деген үміттеміз.